Өңірде бұл масан күйде көлік тізгендеген жүргізушілердің кесірінен 16 жол көлік оқиғасы болды. Салдарынан 5 адам қаза тауып, 16-сы жарақат алды. Өткен бір аптаның өзінде 38 адамның рөлге ішімдік ішкен күйде отырғаны анықталды. Жалпы облыста қаңтар айынан бері 9 жедел профилактикалық іс-шара ұйымдастырылып, мыңға жуық мас жүргізуші ұсталды. Оның барлығы жауапкершілікке тартылды. Естеріңізге сала кетсек, көлікті масан күйде тізгендеген адамға қатысты 15 тәулікке әкімшілік қамауға алу және 7 жылға көлік жүргізу құқығынан айыру жазасы қарастырылған.